Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары, және сіздермен біргемен тележүргізуші Мұқтагүл Тажмұханова. Биыл еліміздің мәслихаттарына 25 жыл. 1994 жылы 7 наурызда еліміздің түрлі деңгейдегі мәслихаттары құрылған еді. Күні бүгінге дейін жергілікті жерлерде мәслихаттар жұмыс істеп келеді. Бұл мәслихат жалпы халық пен биліктің арасындағы қыл көпір десе де болады. Бүгінгі студияға шақырған қонағымыз Қостанай аудандық мәслихатының депутаты Жданов ауылдық орта мектебінің директоры Альмұрат Жұматайұлы Ахметов мырза. Альмұрат Жұматайұлы, сәлеметсіз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді биыл сіздердің өздеріңіздің қызметтеріңізге тура 25 жыл екен. Иә, әрине бұл мәслихаттың құрылғанына 25 жылдық толып отыр. 7 наурызда, жаңа өзіңіз атап өткендей, мәслихаттың 25 жылдығы. Бұл негізгі мәслихаттың, мен кішкене бір тоқталып өткенде отыр, мәслихаттың құрылғанында 1994 жылы 7 наурызда негізгі мақсаты бұл елмен жаңа халық пен биліктің арасындағы бірыңғай жаңа байланысты нығайту және халықтың әл ауқатын жақсартуға бағытталған жобада болған, іске асырылған. Қазіргі таңда осыған дейін алдында 7 мәслихат депутаттығында 7 адамнан құралған, кейіннен 14-15, 12 мен 15-тің аралығындағы мәслихат депутаттары жұмыс атқарып келеді. Енді жалпы ауданды Қостанай ауданының мәслихаттың 25 жылдығына қазір жоспарлануда. Бұл әрине ең бірінші бізді облыстың мәслихат депутаттарының мәслихаттың 25 жылдығын атап өту, кең ауқымда атап өту қолға алынып отырған көрінеді. Енді және содан кейін бізде сол жаңағы мәслихаттың 25 жылдығына арнап кең ауқымдағы бір іс-шара ұйымдастырғалы отыр. Ол жоспарда бар. Демек, сіздер де атап өтесіздер, иә? Енді сіз аудандық мәслихатының депутатысыз. Жалпы қандай мәселелерді шешесіздер? Өзекті мәселе қандай? Ең басты өзекті мәселе бұл аудан көлеміндегі, енді мен аудандық мәслихат депутаты болғаннан айтып отырмын, аудан көлеміндегі халықтың тұрмысы әл ауқатын жақсарту мәселесінде мақсатында жұмсалады. Әрине біздің жаңа кезекке сай әр декадада 4 сессия өтеді. 4 сессия және кезектен тыс сессиялар өтеді. Ол енді аудан әкімінің басшылығымен және депутаттардың өздерінің жаңағы бір қажетті сұрақтарды, туындаған сұрақтарды шешу мәселесінде жасалады. Ол кезектен тыс өтеді. Енді сол сессияда негізгі көтерілетін мәселе, қарастырылатын мәселе бұл бөлінген қаражатты қайда, қандай себеппен, немесе тиімді, тиімсіз жақтарын қарастыру мәселе мақсатында жұмсалатындығын біз оң шешім, теріс шешімдерін бағыттаймыз. Міне сол мәселеде жұмыс атқарады. Негізі сіздер бюджеттің қаржысын бөлесіздер. Иә, қаржысы бөлінген қаржыларды қайда жұмсалатындығы жөнінде оған жаңағы біз соған бағыт беріп отырмыз. Енді сіздер халық қалаулысыздар, иә? Ауылдан сайланады, сол учаскеден сайланады депутаттар. Жалпы енді сессия 4 рет өтеді дедіңіз, кезектен тыс сессияларда болады. Енді көбіне нені көтересіздер? Халықпен кездесу өткізесіздер ме? Әрине халықпен кездесу өтеді. Әрбір жаңа біз мысалы 8-ші округ сайлау округ бойынша сайланғандықтан мен өзімнің қарамағымдағы сол сайлаушылармен кездесулер өткіземіз. Тағы сол сияқты басқа да депутаттар өздерінің жаңағы ауылдық округтерде, селолық округтердегі сайлаушылармен тікелей кәдімгі байланыс жасап кездесу ұйымдастырады. Яғни біз негізгі мақсатымыз халықтың үнін тыңдау. Халықтың үнін тыңдау және де халықтың қандай жағдайда мұқтаж немесе қандай бір түсініспеушілік, түсінбеген сұрақтары болады, мәселелері болады, сол мәселелерді
біз өзімізге шеше алатын мәселелерді сол жерде түсіндіре алатынымыз болса түсіндіреміз, болмаса жаңа Нұр Отан партиясымен шешіп келісім бірлесе отырып шешу мәселесі де туындайды, не болмаса жаңағы сұрақтарға байланысты әрбір бөлім басшыларымен бірге шешетін мәселелер болып қалады. Сол мәселелерді ортаға салу үшін біз жаңағы кеңестерде немесе жаңа Нұр Отан партиясының отырысында да сонда да қарастырамыз сол мәселелерді. Соған біз халықтың сөзін, үнін жеткіземіз. Әкеліп жеткізуші әрине ол кездесулер болып тұрады. Ауданда бірыңғай Нұр Отан партиясының бірыңғай әлеуметтік терезесі ашылыпты, иә? Бүгін Нұр Отанда басқосу болды, сол жөнінде айтсаңыз. Иә, бүгін Нұр Отанда басқосу болды. Ол басқосуда бірнеше жаңағы адамдардың өздерінің жеке азамат, тұрғындардың азамат пен азаматшалардың жеке өздерінің сұрақтарымен, сауалнамаларымен жасаған сауалнамаға бергендері бар. Солардың ішінде бүгін біз 11 азаматшамен кездестік. Енді бұның арасында азаматтар болған жоқ, азаматшалар болды. Бұлардың негізгі басты бүгінгі отырыстағы бетпе-бет кездесудегі басты сұрақтардың төңірегі көбісі осы мынау біздің Нұр Отан партиясының 18 съезіндегі елбасымыздың атап көрсеткен басты мақсат міндеттері алға қойылған болашақта. Соған байланысты біраз түсініспеушілік, түсінбеген сауалнамалар бар екен, сол сауалнамаларды біздің ортаға келіп салды. Әрине олардың ішінде көп балалы отбасы, жағдайсыз отбасы, жалғыз басты аналар деген сияқты мінекей сол кісілер келді. Сол бойынша мінекей 11 адамның мәселесін бүгін қарастырдық. Әлде талай кезекте тұрғандар бар, оларды да тағы да осы жақын арада ол мәселелермен де жұмыс жасаймыз деп келісім жасап отырмыз. Нақты айтқанда, нақтырақ айтсаңыз мәселе. Нақтырақ айтқанда, мысалға бұнда елбасымыздың жаңағы кешегі жақында өткен Нұр Отан партиясының жаңағы съезіндегі айтылған негізгі мәселе, мақсат, міндеттері ол жаңағы халықтың әлеуметтік тұрмысын жақсарту, оның ішінде жағдайсыз немесе аз қамтылған отбасы, сонымен бірге көп балалы аналарға қамқорлық жасау төңірегінде айтылған. Яғни ол мәселелерді ауданның, облыстың әкімдеріне тапсырма ретінде ұсынылып отыр, берілді. Және қаржы министрлігіне де ұсынылған тапсырмалар бар. Сол мәселелердің уақытын белгілеген уақыт, жаңа елбасымыздың айтқан уақыттарына дейін сол жаңағы халық өздерін түсіну керектігін, толық түсіну керектігін. Сіз бір сөзіңізді айтып едіңіз, қазір бізде қоғамда азаматтық неке деген кеңейтек жайды, иә? Міндетті түрде, мәселен, жәрдемақы алуда, баспанаға құжаттар жинауда неке туралы куәлік керек, яғни заңды некеде болған адамдардың. Иә, ондай жағдай болды. Бүгінде де мысалы сол мәселелер төңірегінде қозғалды. Мана сол бүгінгі отырыста жаңағы ЖКХ бөлімінен тағы осы сияқты басқа да бірталай бөлімдерден азаматтар басшылықтағылар отырды. Сондағы негізгі жаңа сұрақтардың тағы бір несі, жаңа сіздің өзіңіз айтып отырғандай, азаматтық неке. Осы бір қиындық тудыратын сұрақтарды, жауабын алуға қиындық тудыратын мәселелердің бірі осы азаматтық неке. Яғни жаңа ЖКХ бөліміндегі үймен құрылыс, үймен қамтамасыз ету мәселесі жөнінде төңірегінде айтылған сұрақтарға жауаптың негізі жаңа құжаттар рәсімдеу кезінде қажетті құжаттарды осындай құжаттар қажет деп түсінік бергенмен де оны жаңағы банк қызметкерлерінің банктің де құжатымен сәйкес келмей қалады. Себебі олардың талаптары басқаша. Өйткені заңды некеде болу керек. Егер де заңды некеде болмаған күйдің өзінде немесе ажырасқан, қайтыс болған жағдай болса, солардың анықтама қағаздары болу керек. Әйтеуір бір құжаты болу керек. Әйтеуір бір құжаты болады. Ал бұл жерде кейбір келген азаматшалардың көбісі не заңды некесі жоқ, бірақ 5-6 баласы бар, не болмаса жаңағы азаматтық некеде отырғандар. Міне бұлардікі әрине үй баспана алуға, тағы басқа да әлеуметтік жағдай жасауға толықтай келмей жататын қайшы, қарама-қайшы мәселелер кездесіп отырады.
осындай қиындықтар тудырып жатыр. Иә, осы мәселе расында да, иә, қиындық тудыратын мәселе. Қазір көбі расында да азаматтық некеде тұрады, 5-6 баланы өмірге әкеледі. Содан кейін мемлекеттен жәрдем ақтала береді. Осы жағын бір тетіктер болашақта ескеріле ме? Енді мен өзім білім саласында қызмет істегеннен кейін, өз жағымда, өз білім саласы жағынан да бір атап кеткім келіп отыр. Мысалға жаңа келген аналардың арасында балаларын тегін тамақпен қамтамасыз ету мәселесі де көп сұрақ болып туындады. Әрине, ол тегін тамақпен қамтамасыз етуді мемлекет қолға алған. Жаңа көп балалы анаға, жаңа жағдайсыз отбасыларға арналған тегін тамақпен қамту бар. Оған да жаңағыдай құжаттың рәсімдеулері. Олар да талап етеді. Бір талабы бар. Талабы бар, жаңағы енді оны әрине оны шешілмейтін мәселе жоқ. Көбіне ол салмақ мектеп директорларына түседі. Мектеп директорларына түседі, өйткені мектеп директорлары, яғни менің өзімде сондай жағдайлар болды. Жаңа тамақпен қамтамасыз ететін, жаңағы тендерден ұтып алған жаңағы азаматтар солармен келісімге келісе отырып, жаңағы кеңесе отырып, балаларын жаңағы осындай ата-аналарымыз бар, осындай балалар бізде мектепте оқиды, мысалы соның тамақпен көмек тегін тамақпен, ыстық тамақпен қамтамасыз етуге көмек берулеріңізді өтінем деген сияқты бір өтінішпен шығамыз. Сол өтініш арқылы шешіліп жататын мәселелер бар. Енді шешілмейтін мәселе жоқ былай қарап отырғанда. Бірақ жаңағыдай қиындық тудыратын, әрине біздің қолымыздан келе бермейтін мәселелер сол бір кішкене қиындыққа әкеп тіреледі. Бірақ бұл жерде мектеп директорларының өзінің жеке жауапкершілігі, өзінің деке, жеке мана келісуі деңізші, сол тамақты жеткізетін адамдармен. Иә, сондай келісім арқылы ғана, сол жаңа құжаттарының рәсімдеуі, рәсімдеуге келмейтін жаңа аналардың, азаматшалардың балаларын солай тегін тамақпен қамтамасыз етуге тура келетін кезеңдер болды. Өйткені біз өзіміз білеміз, балалардың отбасының қандай жағдайда екенін білеміз. Ол балалардың әйтеуір бір кішкене де болса өздеріне бір көмек болсын деген азды көпті. Сондай бір көмектер жасай отырамыз. Енді тағы бір мәселе, бұл бізде мектепте көбіне мектепке барар жол деген акция өтеді. Бұл енді қыркүйек айында өтеді, қаңтар айларында өтіп тұрады. Міне сол жаңа мектепке барар жол акциясы бойынша біздің оқу бөлімінен, енді жалғыз біздің ғана емес, жалпы республика деңгейінде болуға тиісті қалалық оқу білім бөлімдерінен арнайы жаңағыдай бюджеттен қаржыдан қарастырылған азын-аулақ жаңа киім кешек, баланың жаңа сөмкесі деген сияқты сондай қажетті канцелярлық заттарын көмектер болып тұрады. Оның сыртында мұғалімдердің, ұстаздардың, әріптестеріміздің арасында жаңағыдай акция ұйымдастырамыз. Акция ұйымдастырамыз, бір жаңа баланың киіндіру, немесе тағы жаңа оқу құралдарын алып беру деген сияқты сондай мәселелер туындап тұрады. Оларды да сондай қырынан да шешу жолдарын қарастырып жатамыз. Ол да әрине біздің аз да болса енді депутаттығымыз, мектеп директоры ретінде, мектеп жаңа білім саласының қызметкері ретінде де өзіміздің оқушыларымызды аз әйтеуір бірде жоғары жаңа көтермелеу, оның жаңағы несін әлеуметтік жағын бір жетектеп қолдау жасау деп ойлаймын. Осындай отбасылар көп пе ауылда? Ауылдасыз ғой. Иә, ауылда жердегі мен қазір жұтанның ғалымында жұмыс істеп жатқаннан кейін ондай отбасылар жоқ емес, бар, жетіп артылып. Бірақ тағы да жаңа құжатқа әкеп тірелгенге отыр. Біз жаңағыдай ыстық тамақпен қамтамасыз ету, немесе тағы жаңа әлеу қатын жақсартуға байланысты. Баспана алу, иә? Сондай мәселелер, соларға байланысты бір құжаттар рәсімдеу барысында рас әлсіз отбасылар бар. Бірақ дегенмен оның азын-аулақ жаңағы мал болса, мысалға бір қара мал, сиыр болса, немесе бір екі қой үш кісі болса, солардың өзі жаңағы өзінің отбасылық жаңағы қаржының бір кіріске еніп кетеді де, сол кезде жаңағы документ, жаңағы құжаттарды рәсімдеу кезінде сол шығып жатады,
өйткен ол бас кітапшыларда дәрілі жазылады ғой. Сондықтан сол кездерде ғана кішкене көмек жағы қиындап кетеді. Тағы да құжат мәселесіне кеп тіреледі ғой. Сондай кезеңдерде жаңағыдай сұрақ туындайтын, сол ауылды жерден туындайтын сол. Өйткені ауылда көбіне жеке шаруа қожалықтарында жұмыс жасайды. Мысалға Жданов ауылында округінде мысалға бер жағында птица фабрикалары, құс фирмалары бар, соған жұмыс жасайтындар бар. Ал кейбіреулерінде жаңағыдай жұмыс мәселесі қиындайтын тапшы кездер. Өйткені құр малмен ғана отыратын, өзінің бір азынаулақ қой ешкісімен отыратындар бар. Сонымен қоса жаңағы балалардың өзінің кішкене көтерме ақы, жәрдемақыларымен отырған ата аналар бар. Солардың балаларына кішкене жағдай жасау жағы қарастырамыз. Өзімізше қолымыздан келген жасаймыз. Мектеп директоры ретінде. Не осындай жағдайлар болып тұр. Иә, кеше мемлекет басшысының съезде айтқан жәрдемақы 21 мың теңге жәрдемақы мәселесінде көп тұрғындар түсінбей жатыр. Иә, мәселен, бүгін айтты, ертең бізге беріңіздер деген секілді келеді Нұр Отан партиясына болсын, мемлекеттік органдарға болсын. Соны халыққа дұрыстап түсіндіру керек сияқты. Кім ала алады, кім ала алмайды ол жәрдемақыны? Иә, ол сұрағыңыз өте орынды. Әрине, шынымен де жаңа елбасымыздың берген тапсырмалары бойынша көп ата-аналар жаңағы азаматшалар келіп жатады. Баспана мәселесі, мана айтып кеткендей, жәрдемақы мәселесі жөнінде. Мінекей мысалға 1 сәуірден бастап берілу керек дейтін болса, мінекей енді біз құжаттарымызды рәсімдейміз бе, ол сол беріле ма, қашан беріледі деген сияқты көп сұрақтар туындап жатады. Ол отырған жерде де ол жалғыз жаңағыдай бір ауқымды кеңестерде ғана емес, отырған жерде де сұрақтар туындап жатады енді депутат болғаннан кейін. Иә, ол мәселелерге әрине қолымыздан келгенше түсінік беріп жатырмыз. Мысалы ол үшін арнайы мемлекет жаңағы қаржы бөліну мәселесі қазір қолға алынады. Және сондай ақ жаңағы әрбір облысқа, ауданға тапсырмалар беріледі, ол стандартқа сай сол құжаттарды бізге әкеп түседі деген сияқты. Содан кейін барып қозғалыстар жасалатын, барлығы қазіргі заңда құжатқа, қағазға сүйенетін кезең ғой. Сондықтан сол стандартқа сай жаңа қажетті құжаттарды күту арқылы біз енді болашақта бұл енді мемлекетке берілген тапсырма, елбасымыздың, бұл болмайтын мәселе емес, болатын мәселе. Сондықтан сол мәселеге сәл шыдамдылықпен күтуге тура келетіндігін біз енді жалпақ тілмен айтқанда жеткізіп отырамыз. Әліміз келгенше түсініп береміз. Әрине түсінетіндер бар, кейбір түсінбейтін адамдар да оқып болады. Өйткені айтылды істелу керек деген сияқты. Оған енді мен жалпы осы енді Қостанай ауданы өңіріне, Қостанай облысы деңгейіндере сол айтқым келеді азаматтар мен азаматшаларға түсініс оңғару керек. Ең бастысы шыдамдылықпен, ең бастысы айтылды бұл мәселе қолға алынады. Иә. Енді соны әрі қарай рәсімдеу жағын кішкене күтсе деген ойым бар. Соны кішкене халыққа жеткізу керек. Құрметті көрермендер, еске салайық, бүгінгі студия қонағы Қостанай аудандық мәслихатының депутаты, Жданов ауылдық орта мектебінің директоры Әлмұрат Ахметов мырза. Әлмұрат Жұматайұлы, әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Енді өзіңіз ауылдың мектептің директорысыз. Ауылдық білім беру мен қаладағы білім берудің айтарлықтай айырмашылығы бар деп жатады. Айырмашылық бар, өйткені мен осыған дейін жалпы қала мен енді қалада өзім жұмыс жасап көргенім жоқ, бірақ қалалық мектептермен байланыстарымыз бар. Байланысқа шығып, жұмыс барысында да кездесу жасап жататын кездерімдеріміз бар. Алайда мен енді аудан мен аудандық деңгеймен екеуін салыстырғым келеді. Өйткені мен осыған дейін 4 жылдың уақыт көлемінде Затоболдағы мектеп гимназиясы, Нұржан Ошабаев атындағы мектеп гимназиясында жұмыс жасадым басшылық қызметінде. Қазір енді Жданов ауылымен екеуін салыстырмалы түрде қарастырамын. Қиындық тудыратыны бұл бізде аудан деңгейінде
әртүрлі секциялар, мысалға, әртүрлі кружоктар, солардың өзі тәрбиелік жағы, тәрбиелік жұмыстар жағы ең бірінші орында менің өз директорлық қызметіндегі басты мақсатым тәрбиелік жағын кішкене бірінші орында қойып, тәрбие болғаннан кейін, тәрбиеден кейін ары қарай білім жағы дамиды деген ойым бар. Сондықтан тәрбие жағынан кішкене қиындық тудырып отырады. Өйткені аудан орталығы немесе қала орталықтарында ондай мүмкіншіліктер жетіп артылады. Жетіп артылады, ал ауылдық жерлерге ондай мүмкіншілік бола бермейді. Жаңа секциялар, мысалға қарапайым алайық, мектептерде, мысалға, мектептердің маңына ашылып жатқан, мысалға, каратэ үйірмелері, күрес үйірмелері, тағы басқа да балаларды жаңа бос уақыттарында жұмыс жасау. Не болмаса, жаңа технологиялық, мысалға, еңбек жұмыстарын мен айналысу. Сондай мәселелерде ақсап жатады. Ол енді ауылдық жерлерде ондай мүмкіншілік бола бермейді балаларға. Екінің бірі күрешке болмайды, екінің бірі каратэмен айналыспайды деген сияқты. Әрине қаладан, ауданнан келіп өткізу керек, ал оған жол қатынастары, соған байланысты мәселелер кішкене қиындық тудырып отырады. Мінекей тәрбие жағынан сол бос уақыттарын әрине әліміз келгенше мектептер, ауылдық мектептерде бос уақыттарында жұмыстарымызға сенбі ұжым, бізде енді 5 күндік оқу да сенбі күні тәрбие жағына көп көңіл бөлеміз. Сол кезде мектепте іс-шаралар өткізіліп отырады. Әліміз келгенше балаларды жаңағыдай бір бос уақыттарын пайдаланып қамтуға тырысамыз. Міне сондай қиындықтар болады. Ал оқу жағынан, білім жағынан біраз білім жағынан да кішкене қаламен салыстырғанда ауылдық жағы қиындау. Мысалға қалада жаңа технологиялық жағынан көбірек алға қойылған оқушылардың көптігіне, санына байланысты мысалға. Кейбір мектептер бала санының аздығына байланысты жабылып қалып жатады мысалға. Сол мәселелер кезінде жаңа білім саласынан да кішкене бір өзгерістер ақсап қалатын кезеңдер болады. Қала мен даланың деп айтуға болады, ауылдық жерлерде сондай бір айырмашылықтар болып жатады. Иә. Енді мектептердің жарақтануы, жабдықталуы. Қазіргі мына 21-ші ғасырдың заманында IT технология, қаланың мектептерінде IT сыныптар ашылып жатыр. Ауылдың мектептерінде компьютермен жабдықталу қаншалықты қаржы бөлінеді, назар аударылады? Ауылдық мектептерге әрине ауылдық мектептердің бала санына қарай жабдықталады. Мысалға менің өз басым өзім мектебім жайлы айтқым келеді. Мысалға бір сыныпта 7-8 баладан болатын болса, 7-8 балаға арнайы 2-3 компьютерден деген сияқты сондай кез болады. Мысалға жабдықтау мәселесі. Енді бұл жерде жаңа қазіргі IT технологияны қазір қолға алып жатыр. IT технологияны, бірақ алайда тағы бір бұл жердегі ауылдық жердің тағы бір қаламен айырмашылығы, өзгешелігі ауылдық жерде интернет желісі. Интернет желісі, қазіргі ұялы телефондар желісі, солар кішкене ақсап жатыр. Өйткені ауылдық жерде жаңағы толқындар желісі ұстамайды. Міне осындай интернет арқылы балалар жұмыс жасауға, немесе мектептің ішінде мұғалімдер жұмыс жасауға сол кішкене қиындық тудырады. Мәселен, қазіргі заман талапқа сай, қазір біз мысалға қағаз күнделіктерді, журналдарды пайдаланбаймыз. Біздегі тағы бір қиындық тудыратын осы мәселе. Қағаз күнделіктер болмағаннан кейін, журнал болмағаннан біз тағы да жаңағы технологияға жүгінеміз. Технология ауылдық мектептердің мұғалімдеріне, немесе оқушылар күнделікті қарап отыруға, немесе ата-аналар сол оқушылардың бағасын қарап отыруға, сондай мәселелер кезінде әрине телефон желісі, не болмаса интернет желісі қиындық тудырып отырады. Өйткені жоқтың қасы, алыстан жаңағы желінің аз қабылдайтындығы келеңсіз жағдайлар тудырып отырады. Осындай енді әрине Қостанай ауданының білім бөлімінің басшылығына тарапынан ондай қолдаулар жасалып жатыр. Қазіргі таңда біраз мектептерде әлде де мектептерге сол жеткізіледі деп үміттеніп отырмыз. Мысалы біраз мектептерде қазіргі тез таратылатын интернет желісі іске қосылып жатыр. Сол мәселе қазір енді білім бөлімі жағынан сондай бір көмектер жасалып жатыр. Ол әрине міндетті түрде жергілікті қаржыға кептіріледі.
қарастырған қаршылардың сіздің алдында қойған сұрақтарыңыздың тағы бір төркіні осылған жатыр. Біздің қарастырған мәселелерді жаңа депутат ретінде сол жаңа қаржылардың бірі жаңа интернет желісіне бөлінген қаржылар. Ол жаңа ауылдық жерлердегі тез таратылатын интернет желісі. Міне ол да іске қосылып, болашақта қосылып жатыр. Бұл да бір жақсы жағымды жағы деп менімше ойлаймын. Сол Жданов ауылындағы жалғыз мектеп, иә? Иә. 11 жылдық қой. 11 жылдық. Қанша оқушы оқиды? Қазіргі таңда 130-ға тарта 129 оқушы оқиды. 129 оқушы бұл 1 мен 11 сыныптардың арасында. Қазіргі бір қуантарлық жағдай 11 сыныпқа дейін қазақ мемлекеттік тілдегі оқытылатын сыныптар, қазір 10-шы сыныпқа дейін орыс тілді оқытылатын сыныптар. Қазір енді болашақта мен шетте түлегіміз бітіргелі отыр. Оның ішінде біреуі қызыл аттестатпен. Жақында ғана, жақында деймін, осы биыл жылдың басында ғана ауданда өткен аудандық пәндік олимпиадада екі оқушым облысқа жолдама алды. Және соның біреуі қазақ тілі әдебиетінен үшінші орынды облыс деңгейден алды. Бұл енді біздің қазіргі кездегі жетістігіміз. Ауылдық мектептердің ішінен алып отыр аудан деңгейін. Иә, себебі сыныпта бар жеті, бар жоғы жеті оқушы, иә? Бұл енді сіздер үшін үлкен жетістік расында да. Бұл енді мұғалімдердің жатпай тұрмай жасаған еңбектерінің арқасында. Яғни айтарым, ауылдық мектептер қанша дегенмен де қалалық мектептерге қараған жаңағыдай әлеуметтік несі жағы төмен болғанмен де технологиялық жағы төмен болғанмен де сондық деңгейде өз білімдерін барынша оқушыларға жеткізуге, өзіміздің болашағымызға жеткізуге тырысамыз. Бұл жаңағы өзіміздің жетістігіміз, жемісіміз, мінекей көріп жатырмыз. Міне осындай. Расында да ауылға ұстаздық етуге де көпшілігі бара бермейді, иә? Дегенмен де сол мұғалімдерді жинап алудың өзі де бір үлкен мәселе. Хабарымызды аяқтасақ, қорытындыласақ дейміз. Бір минут уақытыңыз бар. Енді не айтасыз? 25 жылдықпен құттықтауға болады өзіңіздің әріптестеріңізді. Барлық аудандық, облыстық мәслихат депутаттарын осы келіп жатқан біздің мәслихаттың құрылғанына 25 жылдығы мен шын жүректен құттықтаймын. Еңбегіміз жемісті болсын, жеңісті болсын. Кез келген депутатқа айтарым, дегенмен етене халықпен тығыз байланысты жұмыс жасаса, халықтың үнін тыңдай білсек, міне сонда ғана біздің әлеуметіміз де жақсарады, тұрмысымыз да жақсарады, халқымыздың да жаңағы тыныштығы да одан әрі дамиды деген ойдамын. Иә, 25 жыл былай қарап отырса, тарих деңгейінде алып қарасақ, бір үлкен бір қомақты жыл сияқты. Бірақ бұл тәуелсіздігімізді алғаннан кейін 3-4 жылдан кейін ғана ашылып басталып отырған бастама мәслихаттың несі құрылғаны. Дегенмен біраз ауқымды шаралар жасалды. Еліміздің ең бастысы әл-ауқаты жақсарады деген айтамыз. Міне кеше ғана елбасымыздың айтқан өзінің сөзінің де айтылғандағы тапсырмалары міне осының бір дәлелі болса керек деп ойлаймын. Аймұрат Жұмартұлы, бізге студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз және алдағы жұмыстарыңызға үлкен сәттіліктер тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін студия қонағы болған Қостанай аудандық мәслихатының депутаты, Жданов ауылдық мектебінің директоры Аймұрат Ахметов болатын. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.